ал келесі мына берілген функцияның шегін табайық бұлардың барлығы бізге екінші тамаша шектің салдары ал енді оны қалай қолданамыз ол үшін біз айнымалы алмастыру тәсілін қолданайық а x дәрежесі азайтылған бірді мен t деп белгілеп алайын онда а x дәрежесі дегеніміз т қосылған бірге тең ал енді x деп отырғанымыз бұл логарифм а негізді т қосу бір екен енді икс нөлге ұмтылатын болса онда X орнына нөлді қойсақ онда т да нөлге ұмтылатындығын көруімізге болады енді орнына қояйық сонда лимит т ұмтылғанда нөлге аның x дәрежесі минус бірді біз т деп белгілеп алдық сонда x дегеніміз міне логарифм а негізді бір қосу т деген шығады екен ал енді бұны есептеу үшін мен қазір не істесем болады алымында тұрған т ны бөлімнің бөліміне жібере салайын сонда лимит т ұмтылғанда нөлге бір бөлінген міне бір бөлу т көбейтілген логарифм а негізді бір қосу т деген шығады екен сонымен ә, біз бұның неге тең болатындығын алдыңғы видеода дәлелдеп кеткенбіз бірақ енді сонда да қайталап жаза салайық міне бір бөлу т ны дәрежесіне жіберейік сонда бұдан лимит т ұмтылғанда нөлге бір бөлінген логарифм а негізді бір қосылған бір бөлу т дәрежесі т нөлге ұмтылғанда міне бір қосу т ның бір бөлу т дәрежесі еге ұмтылады сонда бұл бір бөлінген логарифм а негізді е деген шықты ал енді біз бұны қалай жасақ болады а, бұны жасау үшін бұл логарифм қасиетін пайдаланайық жаңа негізге көшу деген сонда бұл бір бөлінген ln е бөлінген сонда бұл ln a бөлінген лн ге тең ал ln e дегеніміз бірге тең сонда бұдан тек қана LNA деген шығады екен міне сонда a ның x дәрежесі азайтылған бір бөлу X бұл ln a ға тең екен ал енді осыдан бізде екінші тамаша шектің салдары шығады екен яғни ол ә, парапарлық кестесі дегенде бұ екінші тамаша шектің салдарынан біз қазір ә, парапарлық кестесін алатын боламыз сонда ол мынандай екен ғой аның x дәрежесі азайтылған бір бұл ә, X көбейтілген LN амен парапар болады егер қандай істе, қалай істесе 0-ге ұмтылатын болса сонымен міне бұл дәлелдеу барлықтарыңызға түсінікті болып деген ойдамын тура осылай енді е X икс дәрежесіне байланысты есептейтін болсаңыздар ол мына аның ның ге тең болатын дербес жағдай ғой сонда сіздер ең соңында қоятын болсаңыздар ол жерде сіздерде ln н ның орнына ln н е деген шығады сөйтіп ол бірге тең екендігі шығады сонда міне келесі парапарлық кестесінде бізде міне енің x дәрежесі азайтылған бір бұл x пен парапар болады егер x нөлге ұмтылса себебі мына жерде ln е -E деген болады ғой ал ln е -E деп отырғанымыз міне икс көбейту бір яғни ке тең болады екен